біздің қоғам діннің өзін дұрыс түсіне алмай жатады. Оның қызметі мен оның ішкі мазмұнын түсіну үшін дін тек мәдениеттің бір бөлшегі екенін түсіну керек те. Қоғамды қалыптастыратын алғашқы дүниетанымы, мировоззрение дейміз ғой, аңыздық дүниетаным, фольклор бар, салт дәстүрі, әдет ғұрпы, ғылым, білім, өнер, дін. Оның барлығы адамзаттың қалыптастырған мәдениеттің құрамшы бөлшегі. Бүгінгі күнге дейін дін мәдениеттің бір бөлшегі екенін түсінген, пайымдаған. Бірақ қазіргі сәтте біздің жас қоғам ойлайды, тек дін ғана. Тек дінмен ғана өмір сүру керек, дін өмірдің мақсаты ғана болу керек, дінге ғана қызмет жасау деп түсінеді. И оны мәдениеттен бөлек қарастырады дінді. Ұлттық бірегейлік дегеніміз не, тұтастық деген не, ұлт болмау керек, дәстүр болмау керек, тек дінмен ғана өмір сүру керек деген сияқты позицияны ұсынады. Жарайды, дінді былай қойып қояйық, өнерді алайық. Тек қана өнермен өмір сүру мүмкін ба? Жалғыз тек өнермен ғана? Жоқ. Тек қана бір саясатты алсақ, мәдениеттің бір бөлшегі саясат қой. Тек бір саясатпен ғана өмір сүру мүмкін ба? Жоқ. Тек қана фольклормен ғана өмір сүру мүмкін ба? Жоқ. Барлығы қоғамға қажетті, адамды дамытатын, өсіретін, өңдейтін, жоғарғы деңгейге жеткізетін құрамды маңызды бөлшектері ғой. Өнер де, фольклор да, дін де, ғылым да, білім де. Вот соны бір тұтас қып қарамайды, бір ғана шеңберден, бір ракурстан ғана қарайтын адамдар шектеліп қалады. Сауаты таяздау азаматтарымыз дінді бүткіл адамзаттың жасаған мәдениетінен бөлек қарастыру нәтижесінде дінге ғана қызмет жасау, дінмен ғана өмір сүруді пір тұтып жатады. Соның нәтижесінде жаңағындай кері мынандай көзқарастар қалыптасуда. Бүткіл адамзат үлкен даму деңгейіне жеттік. Технологиялық тұрғыдан, ғылыми тұрғыдан, философиялық тұрғыдан болсын, өнер тұрғысынан болсын, рухани жағынан болсын, тіпті мына рухани діни жағынан да біз осы бүткіл 5 сфера бойынша дамып отырмыз. Бірін-бірінсіз өмір сүру мүмкін емес.